Балада жөтел, дене қызуы көтерілсе, тыныс алу жолдары бітелсе не істейміз? Бұл видеода мұрынды тазалау, жөтелді кетіру, дене қызуын түсіру туралы толық ақпарат беріледі. Ең бірінші, бірден антибиотик беруден аулақ болыңыз. Өйткені 90-95% ауруды қоздыратын вирус, ал 10-15% бактерия болуы мүмкін. Антибиотикті тек қана бактерия болған уақытта ғана қолданамыз, ал қалған жағдайда өзіңіз ұқыпты түрде үйден емдеуіңізге болады. Дәріхана сатушысының кеңесімен алып жүрген вирусқа қарсы иммунитетті көтереді деп сатылып жатқан көптеген өнімдердің вирусқа қарсы әсері жоқ, яғни дәлелденбеген. Сондықтан бұл препараттарды кім кеңес берсе де бірден балаға беріп зиян келтірмеңіз, ақшаңызды да далаға шашпаңыз. Жалпы бала ағзасы вируспен өздігінен 5-7 күннің ішінде күресе алады. Біз тек асқынудың алдын алып, күресе алуға жағдай жасасақ болғаны. Балаға қарапайым күтімді дұрыс жасап, асқынудың алдын алып, ағзаның өздігінен күресуіне көмектесуіміз қажет. 3 күннен артық дене қызуы антибиотик тағайындауға көрсеткіш бола алмайды. Дәрігеріңіз балаңызға антибиотик тағайындап жатса, қандай көрсеткіштерге сай тағайындалып жатқанын сұраңыз. Себебі антибиотик асқынудың алдын алатын препарат емес, бактериямен асқынса ғана берілу керек дүние. Антибиотик инфекциямен қатар ішектегі керекті микроағзаларды да жойып жібереді. Бұл дегеніміз иммунитеттің 80% өлді деген сөз. Ол ішектегі микроағзалардың қайта қалпына келу үшін балаға кем дегенде 90 күн уақыт керек. Баланың мұрнын үй жағдайында қалай тазалаймыз? Мұрынды жиі физиологиялық ерітінділерді қолдана отырып тазалауға болады. Аквамарис, аквалор және тағы басқа теңіз тұзы ерітінділері болады. Оларды тамызып, қажет болса отсоспен тартып алуға да болады. Сонымен қатар бөлме ылғалдылығын бақылаңыз. Бөлме ылғалдылығы 45-70% арасында болу керек. Егер бөлменің ауасы тым құрғақ болса, увлажнитель, яғни ауа ылғалдандырғыш қолданыңыз. Ауа ылғалдандырғыш болмаса жиі желдетіп, бөлмеге ылғалды сүлгі жайып қоюға да болады. Жөтелге келер болсақ, көптеген аналар құрғақ жөтелден қорқады, яғни құрғақ жөтелді ылғалды жөтелге ауыстыру мақсатында түрлі сироптарды береді. 5 жасқа дейінгі балаларға жөтелге қарсы ешқандай сиропты беруге болмайды. Олардың қарсы көрсеткіштері табылады. Ал жалпы құрғақ жөтел 3-4 күннің ішінде физиологиялық тұрғыда ылғалды, қақырықты жөтелге ауысады. Тек көбірек су беріңіз, емізетін болсаңыз, жиі емізіңіз және бөлменің ауасы құрғақ болмасын. Бала өзін жақсы сезінсе, таза ауада серуендеуге болады. Бұл күтім шырыштың қоюлануының алдын алады. Осындай күтімдерді қолдана отырып, балада жөтел 3 аптаға дейін сақталуы мүмкін. Егер жөтелдің жиілігі күнделікті азайып отырса, яғни асқынбаса, ешқандай уайымдамаңыз. Жөтел кезінде жедел дәрігердің көмегіне жүгінетін 4 жағдай. Баланың жағдайының күрт өзгеруі. Емнен ешқандай жақсару болмаса. 5-7 күннен аса дене қызуының көтерілуі. Тыныс алғанда қосымша дыбыстардың шығуы. Дене қызуы. Дене қызуын түсіруге асықпаңыз. Егер де дене қызуы 38-5 градустан жоғарыласа, немесе бала әлсіреп жатып қалса ғана дене қызуын түсіріңіз. Себебі дене қызуының көтерілуі иммунитеттің инфекциямен күресіп жатқандығын көрсетеді. Егер балаңыздың дене қызуы көтерілсе, жеңіл киіндіріңіз. Киімі де, төсегі де таза мақтадан болсын. Себебі синтетика материалы дене қызуын көтеретін қасиетке ие. Жылы сұйықтықты жиі ішкізіңіз. Сұйықтықтың мөлшерін осы формулаға салып есептейміз. Егер балаңыз 10 кг болса, 10 килограммды 50 миллиграммға көбейтіп, оған 100 миллиграммды қосамыз. Демек, 600 миллиграмм сұйықтықты тәулік ішінде ішу керек. Балалардың дене қызуын түсіруге аспирин мен анальгинді мүлдем қолдануға болмайды. Балаңыз ауырғанда қатты уайымға салынбай, осы видеода айтылған ақпараттарды қолдана отырып, сауатты түрде емдеп, аурудың алдын алыңыз. Берілген ақпараттар ұнаса лайк басып, сұрақтарыңыз болса комментарийға жазып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.